Физика пәнінің жарық дифракциясы тақырыбына қатысты дәрісімізді әрі қарай жалғастырамыз. Жалпы Гигенс принципі түсіндіре алмайтын жарықтың сызық қойымен таралуы заңы Гигенс Френер принципі бойынша, яғни қағидасы бойынша түсіндіруге болады. Оны Френер дәлелдеген болатын. Яғни бұл тәсіл бойынша толқындық бетті ойша дөңгелек, мысалы бізде мына суретте берген дөңгелек зоналарға бөліп және олардан таралып бір-біріне қосылып интерференцияланған элементар толқындардың амплитудалары мен фазалары көрсетілген. Осы арқылы есептелген. Мұндағы S жарық көзінен жарық толқындары таралып сфералық беттерін түзеді де сол беттер біреуі осы M нүктесінде болып табылады. Енді жарық осы S осы белгілі бір нүктеден осы M нүктесіндегі әсерін анықтау үшін Френел пікірі бойынша толқындық бітті бірнеше дөңгелек зоналарға бөлеміз. Яғни ол үшін на M нүктесіндегі центр етіп алып оны бірнеше бетке бөлеміз. Яғни на F бірнеше бетке бөлеміз. Сонда көршілес сфералық радиустары бір-бірінің айырымы жарты толқынның, яғни лямбада бөлінген екі толқынның ұзындығына сәйкес болып қалады. Осыдан барады да дығына тең болады. Егер де осы екі аралықта ара қашықтығын V-мен белгілейтін болсақ, бізде V-мен белгілейтін болсақ, онда сфералардың радиустары әртүрлі түрде жазылып, мына түрге, яғни сәйкестеніп келеді. Яғни біз айттық, әр толқынның таралу кезіндегі лямбада бөлінген 2-ге тең болып отырады дедік. Яғни центрдан таралған сайын толқынның ұзындығының шамасының, яғни жоғарылағанын көреміз. Мына бірінші реттік, екінші реттік, үшінші реттік деп қарастыру нәтижесінде. Бұл сфералық толқындық бетті бірнеше сегменттермен дөңгелек зоналарға, яғни Френер зоналарына бөлінеді де, көршілес зоналарда сәйкес, яғни M нүктесіне қашықтығының айырымы жарты толқындық ұзындығына тең болып қалады. Яғни бұл дегеніміз көршілес зоналарымен сәйкес M нүктелеріне келген жарық тербелістерінің жылдар айырымы лямбада бөлінген 2-ге тең болып қалады. Яғни олар осы белгілі бір нүктесінде жеткенде фазалар қарама қарсы болады. Және де радиусы ең қысқа шеңбермен шектелген зона орталық зона болып қалады. Орталық зона болып қалады. Ал оған көршілес зона бірінші зона, одан әрі екінші, үшінші, төртінші зоналар болып тарала береді. Солай болып есептелініп қалады. Ал енді алайда жоқтап алғанда барлық зоналардың аудандары бірдей деп алатын боламыз. Осыған қатысты біз Френер зонасында толқындар тобы зоналарға бір келесінің тербелістерінің қарастырылып отырған M нүктесіне ара қашықтығы толқынның жарты ұзындығына тең болады. Ұзындығына тең болатында ерекшеленетіп бөлінеді. Сондықтан көрші шекараларды терберіс оларға қарама қарсы бағытта фазада қозғалыс болып келетін болады. Жалпы осыған қатысты біз Френел дифракциясын айтатын болсақ, Френел дифракциясы егер жарық толқыны шектеусіз үлкен болса, жарық еркін таралса, онда жарық толқынының бір нүктеге түсіретін әсері Френелдің орталық зонасының жартысына әсер ететіндей болады да жарық түзу сызық бойымен таралатын болады. Ал жарық еркін таралмай оның алдынан бөгет кездесетін болса, онда сәулелер ауытқып бөгетті орап өзінің бағытын өзгеріп жарықтың түзу сызықпен таралу заңын бұзады да дифракция құбылысы байқалады. Яғни осыған қатысты жарық жолындағы кішкене экраннан шеткі жиектері тағы басқаларда жатуы мүмкін. Оны мына суреттеме арқылы байқап көруімізге болады. Егер жарық дифракцияланатын бөгет жарық көзімен бақылау нүктесіне жақын болса, онда байқалатын жарық Френел дифракциясы дейді, немесе тоғысатын сәулелер дифракциясы дейді. Бұл дегеніміз не? Егер жарық көзімен бақылау нүктесінің ара қашықтығы өте жақын болатын болса, онда таралған сәулелер бір-біріне не істейді? Бір-біріне жалғасып, яғни тоғысып, жарықтың таралуын азайтуы кемігіне осы жарықтың жарық көзімен таралу көзінің бақылау көзімен таралу көзінің ара қашықтығына тәуелді болып қалады. Осыған байланысты біз осы Френел дифракциясын түсіндіру барысында
жарықтың кішкене дөңгелек саулаудан өткен дифракциялануын қарастырайық. Мысалы, мына бізде ес жарық нүктесі болса, ол толқындар бұл таралып келеді да, мына экран, соңғы белде бұл экран болады. Осы экран арқылы байқауымызға болады. Осы толқындық беттің біреуі, мысалы, Бұл болып қаралсын. Толқын таралжуына кішкене саңылауы бар, мына тосқауылды қояқ, мына саңылауы бар, тосқауылды қоятын болсақ, орналастырсақ. Тосқауылдан ара қашық, мына белгілі бір ара қашықтықта экран орналасады. Осы экранға бір нүктесіне жарықталыну қалайша өзгеретінін көрейік. Өйткені жоғарыда айтылған Фрейнлер принципі бойынша түсіндіреміз, осы мына толқындық бет Фрейнельді зоналарға бөлеміз, сонда көршілес екі зонаның сәйкес нүктелері бір нүктесінде қашықтығының айырымына жарты толқын ұзындығында тең болып қалады да, осы нүктесіне, бір нүктесіне қарай сол нүктелерден келген тербелістердің келген фазалар қарама қарсы болады. Сондықтан көршілес зоналар бір-біріне әсер ете бастайды. Осының нәтижесінде саңылауға екі зона ғана сесе, онда осы бір нүктесінің жарықталынуы өте нашар болады. Ал тіпті жарық жоқ деуге болады. Өйткені ол зоналар сәйкес нүктелерінен келген жарық тербелістердің фазалары бір-біріне қарама қарсы болады да, олар бір-бірін өшіретін болады. Яғни саңылау ауданының санаулы ғана зона сиятын болса, олардың саны жұп болса, онда осы бір нүктесінде жарықталыну, жарық еркін таралғандықтан нашар болып көрінеді. Егер саңылау ауданы соған зоналардың саны және шақтаулы болса, онда осы бір нүктесінде жарықталыну, жарық еркін таралатындықтан күшті болады. Ал саңылауға бір ғана зона сиятын болса, онда бір нүктесінде жарықталыну максимал болады. Сол сияқты саңылауға сиятын зоналар саны саңылаудың өлшемдеріне байланысты болады. Егер саңылаудан жарық көзімен бақылау нүктесіне дейін аралықта тұрақты болған жағдайда саңылау жалпы үлкейетін болады. Онда одан өтетін зоналар саны көбейіп, олардың саны тақ болады да, ес нүктесінде жарықталыну күшейінетін болады. Күшейіп, жұп сандарына ие болатын болады. Осыған байланысты френелдердің зоналар радиусының шамасы мына теңдеу бойынша анықталатын болады. Жалпы френел дифракциясы ол тоғысқан сәулелер дифракциясы дейді. Оның себебі, егер жарықты бақылау көзінің арасы қашықтығы өте жақын болса, онда осы Фрейнел дифракциясы, яғни соғысатын сәулелер дифракциясы байқалатын болады. Дифракциялық бейнеде қарқындылықтың бөлінуі толқын ұзындығы мен саңылау көлемінің арақатынасына байланысты болады. Оны суреттен көруімізге болады толқын ұзындықтарымен. Франгофер дифракциясы ол саңылау бойында френелдің жұп санына орналасса, онда экранда минимум байқалады, ал тақ сандарында максимум минимум шығарқалады. Жалпы Франгофер дифракциясы дегеніміз, егер бөгет жарық көзінен өте алыс болса, онда бөгетке түсетін жарық шоғы параллель болып таралады да, ол бұрынғыша, яғни жарық көзіне саңылаудан өткеннен кейінде ол параллель болып жалғаса береді. Бұл параллель сәулелер дифракциясы дейді, болмаса Франгофер дифракциясы деп аталатын болады. Оны мына суреттемеге қарап анықтауымызға болады. Яғни жарықтың түсу нүктесі, анау жинағыш линза, анау жалпы экраннан бақылау нүктесі. Осыған байланысты дифракциялық минимум шарты және дифракция максимум шарты осы формулалар бойынша анықталып беріледі. Жалпы толқынды құбылыстарды оқып үйренуге арналған құралмен жасалған демонстрациялық тәжірибелерден көруге болады. Бұнда толқын жолындағы саңылау өлшемі толқын ұзындығынан әлдеқайда үлкен болады.